Onun keskin kelbetin el tanımaydı, bırak ol taspalağan bineykadırlar köptün esinde uzaq saxtaladı. Ol televizya tarlana, Kazakstan ұлттық арнасының телеоператоры Өнербек Жаңабай. Ердің жасы 50-ге жеткен оны жастайынан қанда бар қасиет абыройлы етті. Өнербек Төлегенұлының мерейлі мерекесі ерекше сипатта өтті. Мерейтой иесі атаулы жасына орай жас мамандарға шеберлік дәрісін өткізуді жөн көрген. Оған Халед Досмұхамедов атындағы Атырау университеті журналистика факультетінің студенттері де белсене қатысты. Тарихтың таспагері атанған кадр сыртындағы саңлақ жайлы Зейін Ерғали айтып берсін. Шеберлік сағатына келген студенттер алдымен білікті телеоператордың 30 жылға жуық қызметінде қолданған құрылғылармен танысты. Көрмеде Өнербек Жаңабайдың алғыс хаттары, алғаш көріністі таспаға басқан камерасы қойылды. Кейін дәріс те басталды. Онда болашақ журналистер телесюжет дайындау технологиясы турасында тың ақпараттар алды. Өздерінің сауалдарын да жолдады. Сізге қояр сұрағым, жалпы сюжетті дайындағанда оны қайтсек әсер жасауға болады? Енді стендап түсіріп жасау керектігін білеміз, бірақ алайда тағы да қызықтырар үшін. Сіз қырда жүрсеңіз, болмаса бір егін басында жүрсеңіз, сол жерде тұрған қарапайым адамдар мысалы қызық нәрсе болуы мүмкін. Сондай нәрсеге құрған дұрыс. Сосын тағы бір мәселе, стендап, ради стендапқа қажет емес. Стендап жасау керек екен деп, стендап жасай беруге де болмайды. Стендап деген журналист кадрға шыққан екенсің, айтар дүниесі болу керек. Ол гвоздь номер 1 газетте сіздің топ өтерінде бір халықтың есінде қалатындай көз түсетіндей, сосын өзіңіз эфирге шыққасын, өзіңіз де көрсететіндей дүние айту керек стендапта. Кез келген өздеріңіздің материалдарыңызға, тақырыптарыңызға жаңа кейіп кірсеңіз, мысалға жаңа үйі жоқ, жылуынан зардап шеккен бір кейіпкерді тауып, іздеп, соны тауып, соны түсіріп, міне мына зардап шекті содан. Немесе бір бизнес туралы жасасаңыздар, сол бизнестің жақсы несін көріп отырған, негізін көріп отырған кәсіпкер тауып, соны түсіріп бастап сюжеттеріңізді, сюжетке кіру дейді оны, сюжетке бастап кіресіздер. Мысалға жаңа бірдеңенің, қандай бір бағдарламаның жақсылығын көрген адамнан бастасаңыздар, сол бағдарлама туралы сюжет жасап бастасаңыздар, сол бағдарламаның жаңағы игілігін көрген адамнан бастасаңыздар сюжетті. Зілдей камерасын арқылап от пен судың ортасында жүретін таспагердің жас буынға бергені де берері де мол. Студенттер де білікті мамандардың мәліметтерінен керегін көңілдеріне түйді. Бүгінгі кездесуіміз өте жоғарғы деңгейде өтті деп санаймыз. Себебі журналистика мамандығының мықты майталмандарымен кездесу біз үшін үлкен қуаныш деп есептеймін. Және осы салада көптеген стендап жасау, сюжет, әртүрлі бағыттар бойынша өзімізге керекті көптеген мағлұматтарды ала алдық. Шеберлік сағаты барысында 29 жыл ғұмырын телеоператорлыққа арнаған Өнербек Жаңабайдың қызықты кадрлары да көрсетілді. Мен қазір колонна сапында БТР-мен келе жатырмын. Бәріңе сәлем, мен түсіретін ешкім жоқ. Ол үнемі кадр сыртында қалғанымен көрерменге көрсе көз тоятын көріністер сыйлайды. Сонысымен еңбегі елеулі дейді әріптесі Бекен Әлирахым. Өнербек өзінің мына тере операторлық мансабында облыстағы бірінші адамдардың, кәсіби мамандардың бірі десем де болады. Өйткені Өнербектің арқасында жанындағы журналистке үлкен жеңілдіктер тиеді. Өйткені барған жерден жаңағы кез келген дүние көре біледі. Операторға ең нәрсесі сол көре білу болса керек. Өйткені бұл кез келген оқиға барысында бір жақсы кадрлар табылады. Соның арқасында материал көрерменге өте қызықты, жақсы болып жүреді. Медиа аудиториядағы шеберлік сағатынан соң төл арнаның ардагерлері мен Өнербек Жаңабайдың әріптестері жиналды. Кейін талантты телеоператорға облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетовтің атынан арнайы құттықтау қағазы табысталды. Журналистикадағы 30 жылға жуық еңбегіңіз қызметіңізге деген адалдығыңыздың жарқын мысалы іспетті. Дарыныңыз, қырағылығыңыз бен өзіңізге тән қолтаңбаңыз жолыңызды қуған жастарға әрдайым үлгі өнеге. Өміріңіздің ерекше белесі, мерейтойыңыз құтты болсын. Сізге зор денсаулық пен асқат абырой тілеймін. Құрметпен Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов. Бұдан бөлек кіндік қаны тамған Қызылқоға ауданынан жалынды сәлем жетті. Аудан әкімі Жұлтан Бейсенбиевтің атынан арнайы құттықтау қағазы да табысталды.
Өнербек Жаңабай соңғы 30 жылда өңірдің экономикасы мен мәдениетін әлеуметтік саласына өзіндік үлесін қосып жүрген қырағы телеоператор Таспагердің журналистикаға келуіне осы саланың ардагерлері де ықпалдасқан. Солардың бірі Өтепберген Әлімгерей ұстазы сонау 90-шы жылдары оның білім мен білігін шыңдап кемшілігін түзеген. Бүгінде ол осы бағытта табан аудармай ұзақ жылдар бойы қызмет етіп келеді. Өнербек мынау Атырау телевидениесінің 2-ші туындағы қалыптасуына үлес қосқан міне содан бері 30 жылға жылғы уақыттан бері еңбек етіп келе жатырған байырғы журналистердің яғни соның ішінде телеоператор. Өнербектің бір ерекшелігі бұл өзі оператор дегенменен журналистік қарымы мықты. Әуелі қандай сюжетті түсірсе де соның негізгі пайымына барып алып, содан кейін өмірді соның суреттерімен өрнектей алатын мықты телеоператор. Мерейтойында оған әлі де үлкен жетістіктер, еңбек қуанышын, отбасының бақытын тілейміз. Өнербек Төлегенұлы Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданындағы Миялы ауылында 1970 жылы қазанның 27-сінде дүниеге келген. Қызылқоға ауданындағы Крупская атындағы және Атырау қаласындағы Сәтбаев атындағы орта мектептерде білім алған. Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде журналистика мамандығы бойынша оқыған. Кеңес армиясы қатарында азаматтық борышын өтегеннен кейін 1992-2003 жылдары Атырау облыстық телерадио компаниясында оператор, бас оператор, бас режиссердің міндетін атқарушы болып қызмет атқарды. 2003 жылдан бері Республикалық Қазақстан ұлттық телеарнасының Атырау облысындағы меншікті телеоператоры. Балам Өнербек кішкентайынан өзі елгезек сол журналистикаға бейім болды. Өнербек ортада сол сен басқа салаға бір қызметке ауысшайсы деген сияқты енді мына қашаманға оператор болып жүресің деген сияқты менің сөздерім болды. Бірақ ол бірнеше дүниежүзіндегі атақты телеоператорларды мысалға келтіре отырып, мен осы қызметтің өзінде, осы қызметте істеп ақ өзімді көрсете білемін жан жақты. Осы қызметтен басқа қызметті мен сүймейтін сияқтымын дегендей пікірін айтты. Содан кейін осы салада қалды, осы салада қызмет істеп қалды. Мынау кімнің кім болса да бір салада қызмет жасап өзін жан жақты көрсете білгені өте орынды. Өнербек ол жаңағы осы телевидениенің қандай саласы болсын, режиссура және басқа салаларында алып кетті. Қажет болған кезде диктор болып бірнеше уақыт қызмет жасады. Сондықтан мен өзім баламды мақтан тұтам. Тарлан оператордың төлернаға сіңірген еңбегі таудай. Қажырлы жұмысы бағаланып, күні бүгінге дейін талай марапаттарды да иеленді. Атап айтқанда, екі мәрте елбасының және бірнеше рет облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Бұдан бөлек республикалық байқауларда да жүлделі орындарды қанжығасына байлаған. Камерамен телеарнаға деген сүйіспеншілік арқасында биыл Қазақстан Республикасының ақпарат саласының үздігі төсбелгісін алды. Осындай сәтте қуанышы мен қайғысына ортақ досы сонау 1992 жылдан бергі әріптесі Арыстанбек Кенже Өнербек Жаңабай өзінің мамандығына адалдықтың үлгісін көрсетіп жүрген жігіт деп баға берді. 2001-де ме осы жаңылмасам мамыр айының 17-сі болу керек. Мына неде Мақат ауданында Мәтен дейтін киноалаң бар. Сонда үлкен фонтан болды. Фонтан болғанда кәдімгі киноалаңында үлкен өрт орын алды. Сон түрігі біздер жаңбырлы күні осы Өнербек екеуміз бардық. Барғанда манағы 15 метр биіктікте от жанып жатыр. Яна жақындап тұру мүмкін емес. Ойбай жақындама, жақындама дегеннің өзінде бұл енді оператор кіріп кетіп кейін айналам, от айналып жанып жатқан оттан құлады. Соны құлағанда манағы адалдығын қарайын айтайын деп айтқаным ғой. Камераны үстіне алып құлады деді. Мен қолымнан тұрғызсам айтады, камераны алып кетші деп. Бірінші камераны алып кету керек екен. Сол ана таспа бәрі жазылған, кейін оны эфирге бердік. Өзі 2 айдың үстінде жаңағы ауруханаға жатып шықты. Жалпы ортақ еңбекте журналист пен телеоператорда бірін-бірі ыммен түсінуі қажет. Өткені кадр сыртындағы мәтін мен бейне кадрлар байланысуы тиіс. Осы ретте Өнербек Төлегенұлының көріністердің кескіні келісті, бейнесі баянды дейді шәкірті.
Өнербек аға тек телеоператор емес, оның тілшілік қабілеті де бар. Жақсы жазады, әрі дикторлығы да бар. Жақсы мәтін оқиды. Кейде енді түрлі жағдайлар болып жатады, аударма оқу керек болады. Сол кезде өзі ешкімге жалынбай, ешкімді шақыртпай, ешкімге салмақ салмай, өзі оқып салып, өзі оқи салады. Сондай бір өзі бес аспап маман, қазақ журналистикасының, жалпы Атырау журналистикасының элитасы деп айтсам қателеспеген. Талантты оператордың ерелі жасымен Қазақстан ұлттық телеарнасының директоры Еркін Таңатқанұлы құттықтады. Енді осы салада 20 жылдың көлемінде жұмыс істеп жүргеннен кейін журналист болып телеоператорларға екі бөліп бағалауға болады. Біріншісі тапсырманы түбегейлі дұрыстап орындап, сол белгіленген сызықтың шеңберінен шықпай орындаушылар мақта. Екіншілері олар да тапсырманы дұрыстап орындайды, бірақ дегенмен өзінің бастамасымен өзі ұйымдастырып көп дүниеге араласып жаңағындай өзінің ақыл кеңесін беріп жүретін азаматтар. Ол әрине тәжірибемен келетін дүние. Өнербек Жаңабаевты біз сол санатқа қосамыз, көп жылдан бері әріптеспіз. Осы салада бір каналда, бір корпорацияның құрамында ұзақ жылдар жұмыс істеп бара жатқан әріптесіміз Өнербек Жаңабаевты бүгінгі мерейтойымен құттықтаймыз. Барлық жақсылықтар мен игіліктерді тілейміз. Өнербек Жаңабайұлына бейнекамераның қыр-сырын, кадр мен мәтіннің ұштасуын үйренген беделді шәкірттері де ыстық ықыласын бейнежазба арқылы жолдады. Ойнақан тек телеоператор емес, ол тілші, ол шеф-редактор. Оны ұлттық арнаның аз ғана уақыт меншікті тілшісі болып жүрген кезінде көзім жетті. Жазған мәтіннің парша-паршасын шығарып, қысқартып, жаңалықты жалықтырмай қысқа нұсқа беруді. Стендап жасағанда алыстан орағытып, көсемсінбей, көпірмей, нық, анық сөйлеуді үйретті. Ой Алла, негізі тілші телеоператорға ұрысушы еді, бірақ телеоператордың тілшіге ұрысқанын ойнақыңнан көрдік. Атырауда үзеңгілесе жүріп, талай сүйекті, талай сүйелі сюжеттер жасадық. Мен Атырау телеарнасында бір жылдан астан уақыт істеп, өзімді аквариумда жүзген балық сияқты сезініп, кәдімгідей мұхитқа шыққым келді. Бірақ күмән, күдік ойымды тұсаулап тастайтын. Бір күні ойнақыңмен ақылдасып ойымды айттым. Не істеймін дедім. Бас артыңа қарама, біз саған сенеміз деді. Сөйтіп ағамыздың бағасы мен батасын алып, Алматыдан, ұлттық арнадан бір шыққан. Естелік қой. Ойнақа, 20 жасыңыз құтты болсын. Өмір жолыңыз біздің ақжайықтай ұзын, абыройыңыз Алатаудың шыңындай биік бола берсін. Ойнақамыз енді үлкенге құрмет, кішіге ізет қылып жүрген азамат, әрқашан ортасында сыйлы, ең бастысы кәсіби біліктілігі өте жоғары. Шамамен 15 жылдан бері таныс болсақ, сол аралықта мысалы үшін Атыраудан көптеген сапалы материалдардың шығып отыруына, ұлттық арнаның контентінің белгілі бір деңгейде болуына Өнербек ағамыздың үлесі зор деп санаймын. Ұжымда да көптеген ортада сыйлы екенін білемін. Өнербек ағамыз 50 жасқа толып отыр екен, ердің жасы 50 дейді. Өнақа, 50 жасыңыз құтты болсын, мерейтойыңызға шын жүректен құттықтау айтып, осынау Алтайдан Атырауға өзім тілегімді жолдап отырмын. Ширек ғасырға жоқ уақыт ішінде өңірдің бет-бейнесін аядай ғана объективке сыйғызған оператор кадр сыртындағы құрметті азаматты мерейлі жасымен Атырау телеарнасының атынан құттықтаймыз. Зейін Ерғали, Тілекқабыл Құмаров, Атырау телеарнасы.